Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары жариашы мен Алия Шермағанбет. Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев Александр Ступқа жеделхат жолда Финляндия президенті лауазымына сайлануымен құттықтады. Сайлаудағы жеңісіңіз халқыңыздың сізге деген сенімін білдіреді. Сондай-ақ сіздің перспективті бағдарламаңыз бен мол саяси тәжірибеңізді қолдайтынын көрсетеді. Финляндия өзіңіздің басшылығыңызбен қарқынды дамуын жалғастырып, өркендей беретініне сенімдімін деді Қасым Жомарт Тоқаев. Сондай-ақ жеделхатта арадағы қарым-қатынаста жоғары бағалайтынын жеткізіп, фин билігімен байланыс беки түсетініне сенім білдірді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік сапармен 13-14 ақпан күндері Қатарға барады. Сапар барысында Қатар мемлекетінің әмірі Шейх Тамим бен Хамад Әл-Танимен және премьер-министрі Шейх Мұхаммед бен Абдурахман Әл-Танимен келіссөздер жүргізеді. Сондай-ақ президент Қазақ-Қатар инвестициялық дөңгелек үстеліне қатысып, осы елдің бизнес капитандарымен кездесу өткізеді деп жоспарланған. Қатар Қазақстанның таяу шығыстағы әріптесі. Бүгінде екі елдің ұлттық компаниялары мен жеке секторлар арасындағы байланысын ғайып, маңызды жобалар жүзеге асып жатыр. Қазіргі Қатардың тынысы қандай, экономикасы қалай өсіп келеді, оны Бибігүл Нысанбаева айтып берсін. Біз әлемдегі бай ең дәулетті елдердің бірі Қатарға келдік. Конституциялық монархия ел, дүниежүзілік банктың рейтингісіне қарай жалпы ішкі өнім көлемі бойынша әлемде 4-ші орын, ал жан басына шаққандағы ұлттық табыс көлемі жағынан Қатар 2-ші тұр. Бір кездері бұл жер інжу маржан терушілер мен балықшылардың ауылы болған, қазір ірі саяси және экономикалық орталыққа айналды. Қатарда соңғы жылдары құрылыс жоғары қарқын алып, сәулетті зәулім ғимараттар салынып, тіпті жасанды аралдар да тұрғызылған. Қатар осыдан 53 жыл бұрын тәуелсіздігін алған парсы шығанағының Қатар түбегінде жатыр. Жерінің басым бөлігі шөл, 3 миллион халқы бар, негізгі байлығы мұнай. Елдегі ұлттық табыстың 90% қаралтын өнеркәсібі береді. Мемлекет табиғи газ қоры жөнінен әлемде 3-ші орында еншілесе, оны экспорттау бойынша да алғашқы үштікте. Мұсылман мемлекетінде мұнайдың қоры мол. Елде мұнай өңдеу, мұнай химия саласы, металлургия қарқынды дамыған. Алайда Қатар әмірлігі экономиканы диверсификациялау саясатын ұстанады. Сырттан келгендер әдетте Катарда газбен ғана байланыстырады. Бірақ қазір еліміз туризм, білім, медицина, органикалық тағамдар нарығы, құрылыс, жылжымайтын мүлік, IT салаларына инвестиция салып, әртараптандырылған экономика ретінде белсенді дамып келеді. Және инвестициялық қаражатты өзге елдерге, өзге нарықтарға салу арқылы дамуды көздеп отырмыз. Әмір Тамим Ибн Хамад Әл-Тани елді екі ғасырға жоқ басқарып келе жатқан Әл-Танилер әулетінен. Қатар жұрты ел дамуын мемлекет басшысының прогрессивті шешімдеріне тікелей байланысты екенін айтады. Қатар қазірдің өзінде үш маңызды кезеңнен өтті. Біріншісі елдің кірісі мен жалпы ішкі өнімін арттыру. Одан кейін әлемдік деңгейдегі инфрақұрылымды құру және инновациялық кезеңді енгізуді іске асырдық. Ендігі кезең технология. Бұл болашағымыз үшін экономикалық даму үшін маңыздылығына сенеміз. Елдегі 3 миллион тұрғынның 12% ғана Қатар халқы. 88% Пәкістан, Иран, Үндістан, Филиппин, Бангладеш, Непал және Египеттіктер. Жалпы 80-нен астам ұлт өкілі өмір сүреді. Қатар соңғы жылдары еңбек мигранттар құқықтарының бұзылуына қатысты жиі сынға ұшырап жүрсе де, мұнда қызмет етуге келуді қалайтындар көп. Айтқандай, Қатар әлемдегі ең қауіпсіз 10 елдің бірі. Біздің компанияда 80-ге жуық қазақстандық маман қызмет етеді. Бәрі де мықты IT мамандары. Қазақстанмен бірлесе отыр инновациялық жобаны іске асырғымыз келіп отыр. Қатар дәл қазір технологияны дамытуға небәрі 1,2% инвестиция салып отыр. Бірақ 2030 жылға қарай бұл көрсеткішті 8%-ға жеткізуді жоспарладық. Қазақстанмен ынтымақтастығымыздың әлеуетіне және жақын болашақта серіктестігіміз кеңейе түсетініне сенімдімін. 2030 жылға дейінгі ұлттық бағдарламасына сай Қатар шетелдік инвестордың бар жағдайын жасап, елдің инфрақұрылымын кеңейте түсуді жоспарлайды. Осылайша келер уақытта энергетикалық алпауыт елден инвестициялық хабқа айналуға бейілді. Бибігүл Нысанбаева, Ералы Төлеуіш, 24 кезет, Қатар, Доха қаласынан.
Екібастұз қаласындағы жылу электр орталығының 10 қазандық агрегаты түгел жөнделді. Ал Павлодар облысы бойынша 73 шақырымнан астам жылу мен қамту желісі жаңғыртылды. Бұл туралы мемлекет басшысының қабылдауында болған өңір әкімі Асайын Байханов мәлімдеді. Оның сөзінше аймақта техникалық суға арналған 11 шақырым құбыр тартылды. Былтыр 37 мыңнан астам халқы бар 44 ауылға жаңа су құбыры салынған. Осылайша облыстағы ауыл тұрғындарының 98%-на таза тіршілік көзі жеткізілді. Одан бөлек 54 білім ордасы жаңғыртылып, апатты мектеп мәселесі шешілген. Экономикада да серпіліс бар. Былтыр өңірге 965 миллиард теңге инвестиция тартылды. Өткен жылы ауыл шаруашылығын қоспағанда барлық базалық макрокөрсеткіштер бойынша 10 динамикаға қол жеткізілді. Облыс экономикасына 965 миллиард теңге инвестиция тартылды. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 26%-ға көп. Жолаушылар тасымал секторда 31%, машина жасау ісінде 13%, құрылыс саласы 8%-ға өсті. 2029 жылы Жезқазған мен Сәтбаев қаласында жылу электр орталықтарының құрылысы басталады. Осылайша жылу тапшылығы мәселесі шешімін таппақ. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болған Ұлытау облысының әкімі Берік Әбдіғалиұлы мәлімдеді. Оның айтуынша, өңірде Жезқазған, Қызылорда және Жезқазған арқалық жолдарын жөндеу басталды. Сондай-ақ Итас, Айдос су құбыры жаңғыртылып жатыр. Одан бөлек биыл аймақта 10 спорт нысаны пайдалануға берілген. Былтыр сомасы 10 миллиард теңге болатын 3 ірі жоба іске асырылды. Енді биыл кем дегенде 16 жоба іске қосылмақ. Нәтижесінде 700 жаңа жұмыс орны ашылады. Сонымен қатар өңірде құс фабрикасы, ет өңдеу кешені, картоп және көкөніс өсіретін фермерлік шаруашылықтарды іске қосу жоспарда бар. Алдағы 2 жылда біз жайлы мектеп бағдарламасы бойынша 6 мектеп құрылысы басталады. Биылды Жезқазған қаласында бір мектеп аяқталуы керек. Сапалы су мәселесі, бұл да мемлекет басшысының бақылауында. Биыл ол жұмыстар жалғасады. Ендігі жыл осы мәселелер толықтай шешілу керек. Сонымен қатар Қызылорда Жезқазған бағытындағы жол құрылысы бойынша да мемлекет басшысы сұрады. Оны қазір бізде көлік министрлігінің мәліметі бойынша осы биыл құрылысы басталады. Боранды күндері көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын созғандардың еңбегі елеусіз қалмады. Президент Қасым Жомарт Тоқаев оларға шын жүректен алғыс айтып, жылы лебізін білдірді. Еңбегі ерен бір топ азамат мемлекеттік наградаға ұсынылды. Табиғаттың тосын мінез танытуынан жағдай қиындаған кезде құтқарушылар, дәрігерлер, полиция және атқарушы орган қызметкерлері күні-түні еңбек еткені белгілі. Тек Ақтөбе облысы бойынша жүздеген адам қар құрсауында қалған жолаушыларға көмек берді. Қазір өңірде ауа райы тұрақталғанмен әлі де екі ауданда төтенше жағдай режимі сақталып отыр. Бауыржан Құдияров боранды күнде екі әріптесімен бірге омбы қар кешіп медициналық көмек күткен науқасқа асыққан дәрігер. 18 жылдық еңбек жолында Хромтаудан қатал қысына әбден үйренген. Өзінің айтуынша ауыл арасында көлік жүре алмағандықтан жаяу барудан басқа амал қалмаған. Себебі жедел жәрдем шақыртқан тұрғынның жүрегі ауырған. Қазір қалың қарды белден кешіп қызметіне адалдық танытқан медицина қызметкерлеріне алғыс айтушылар көп. Енді ана та уақыт көп. Біз өзің видеомыз диспетчерімізге жіберді. Қараңыз, мына жақта жол мынандай болып, біз сөйтіп бара жатырмыз десек, ол адамда енді чадныйге сетке жіберген ғой. Сөйтіп бойда жоқта жұлдызып кеттік. Сол жұмыста, сол ауырайға үйренгеннен кейін ба, қандай төр не болса да әйтеуір ештеңеге қарамай, науқастың жағдайын көруге біз көзіміз жеткенше жеткізуге тырысамыз. Ұйтқып соққан боранды күндері төтенше жағдай, полиция және әскери бөлімдерден 300-ден астам қызметкер күшейтілген режимде жұмыс істеді. Жағдай күрделене түскен ақпанның 7-сі мен 10 аралығында 161 адамды қар құрсауынан алып шыққан. Олардың арасында 17 бала мен жүкті әйелдер және шетел азаматтары бар. Қазіргі уақытта облыстың жылыту пункттерінде 210 адам, оның ішінде 19 бала бар. Жылыту пункттерінде адамдар азық-түлікпен қамтамасыз етілген. Қазір жолдардағы жағдай тұрақталған. Өңір бойынша барлық бағытқа жол ашық. Дегенмен Самара-Шымкент дәлізінің бойында әлі де мыңға жуық көлік тұр. Барлығы да боранды күндерде тұрған. Ақтөбеден Хромтау бағытына шыға берісте жиналған 900-ге жуық көлік түрлері бар. Олар әртүрлі себептермен кемпингте орналасқандар көліктерінен ақаулықтар шығып, сол себептен тұрған көліктер бар. Қазір олардың саны азаюда.
Жалпылай алғанда, қазір өңірде ақтүтек бұраннан кейін жағдай тұрақтала бастады. Алайда екі бірде ауданда жарияланған табиғи сипаттағы төтенше жағдай режимі әлі сақталып отыр. Атап айтқанда, Әйтеке би мен Хромтау өлкелерін қосалғанда, төрт мектептегі спорт залының шатыры ұшқан, сондай-ақ екі білім ұясының сайдинг материалынан салынған қаптамасы күшті желдің кесірінен ашылған. Қазір екі ауданда да арнай комиссия жұмыс істеп жатыр. Нақты шығын көлемі кейін анықталады. Нұрбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, 24 кезет. Шығыста қолайсыз ауа райы құтқарушылар мен билік өкілдерін әбден әбігерге салды. Өңірде бір күн боран соғып, енді бір күн таудағы қар еріді. Ол аздай тау арасында көшкін жүріп жолдарды басып қалған. Аймақтағы қуалды әріптесім Эльмира Ахметова айтып береді. Құбылған ауарайы көктемгі тасқынға дайындықта бір сынағандай. Күн күрт жылынғанда таудағы қар еріп, етектегі ауылдарға қауіп күшейді. Катонқарғайлықтар Алтын Бел, Жұлдыз елді мекендері маңына күркіреп келген судың бетін әрең қайтарды. Ал Өскеменнің Ақмер ықшамауданында арықтан асқан су бір үйдің ауласын алды. Әсіресе Зайсанда жағдай күрделі болды дейді мамандар. Себебі өрден келген су лезде көшелерге лап қойған. Таудағы еріген қарлар ағып жатты да көшеге. Біз соны бір көшемен бір бағытқа салдық та, басында тұрып жеке құрам жергілікті атқарушы органы, департамент полиция, төтенше жағдай қызметкерлері, шекараның қызметкерлері қатысты он адам. Қазір таңда Шығыс Қазақстанда су жалпы аса маңызды үлкен көлемде тасқын қауіп қатері туындап тұрған жоқ. Көршілес Абай облысындағы мамандардан да маза қашты. Ақсуат ауданындағы Қызылкесік, Ойшілік ауылдары мен Көккемер қыстауындағы 10-ға жуық аулаға қарғын сөгірді. 30 адам, 7 техника жұмылдырылып қауіптің беті қайтты. Жол үстінде тыныш болмады. Қатты боранның кесірінен бірнеше бағыттағы жол жабылды. Ресейге бара жатқан жолаушылар автобусы ақ түтікте қарға кептеліп, шекарадағы Бетерап аумақта тұрып қалды. Дегенмен 25 адамға көмек тез жетті. Мы незамедлительно среагировали. Бірден көмекке келдік. Біз сол жерге жеткен кезде онда тек сол автобус ғана емес, жеңіл көлік пен жүк көліктері де жүре алмай тұр екен. Қарды ашып, оларды да жолға салдық. Күн райының күрт құбылуы жол сапасына ерекше әсер етеді. Сол себепті қазір бақылау күшейтілді. Жауын шашыннан қайтадан қарлы боранға ауысып жатыр. Бұл жарапта біздің филиал тарапынан да жұмыс күтіп ұстау жұмыстарын күшейтіледі. Өйткені бұл көбінесе біздің облыстағы Өскемен Рахман қайнары жолдары, Өскемен Шамонайха Ридер жолдарында көптеп қар түсуде. Қалың қар тек тасқынның емес, көшкіннің де қаупін жоғарлатты. Жақында Өскемен Катонқарағай жолын таудан сырғыған 1,5 текше метр қар басып қалды. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Қазір өлкеде аяз күшейіп, әзірге қарғын судан қауіп сейілді. Эльмир Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кезет. 14-ші ақпан мен наурыз айы аралығында күшті жер сілкінісі болады деген ақпарат негізсіз. Бұл туралы сейсмологиялық бақылаулар және зерттеулер ұлттық ғылыми орталығының мамандары мәлімдеді. Әлеуметтік желіде тараған ақпараттың авторы ғаламшардың күшті күн энергиясының ықпалында болатынын, бұл құбылыс жер сілкінісін тудыруы мүмкін екенін айтады. Алайда ғалымдар мұны жоққа шығарды. Орталық директоры Дәулет Сәрсенбаевтың айтуынша, Қазақстанда жылына орта есеппен 10 мыңға дейін сейсмикалық құбылыс тіркеледі. Ал қаңтардың 22-сінен 23-іне қараған түні болған жер сілкінісінің ошағы республика аумағында емес, Қытайда болды. Өткен аптада ағымдағы және орта мерзімді аралықта сейсмикалық жағдайды талдау жұмыстары аяқталды. Комиссияның қорытындысы бойынша сейсмикалық жағдайды бағалауға сәйкес 2024 жылы біздің республика аумағында күшті жер сілкінісі күтілмейді. Оралда орталық коллектор істен шығып, 60 мың адам сусыз қалды. Қазір жөндеу жұмыстары аяқталды. Бірақ төтенше жағдай тағы да қайталану мүмкін дейді мамандар. Себебі қаланың кәріз жүйелері 60%-ға тозған. Бұл мәселе қашан шешіледі, жергілікті билік өкілдерінен тілшілеріміз сұрап білді. Оралдықтар үшін судың болмауы қалыпты жағдай, оған тұрғындар да үйреніп алған. Кешкі сағат 5-тен бері су жоқ, таңға дейін болмады. Сезгенде алдын ала ыдыстарға толтырып қойған едім. Сол құтқарды. Суды таңертең ғана берді. Өзіміз толтырып алғанмен амалдап отырдық. Бірақ бұл ыңғайсыздық тудырады. Қала көшелерінің бірінде кәріз коллекторы бұзылып, 60 мың адам сусыз қалды. Қазір жөндеу бригадасы ақауды қалпына келтірді. Олардың айтуынша, жарты ғасыр бұрын салынған құбыр әбден тозған.
Работы такие усложненные, тут еще и... Жөндеу жұмыстарының созылып кетуіне жақын маңдағы халыққа қызмет көрсету орталығы кедері келтірді. Олармен жер асты сымдарын анықтап алдық. Ал коллектордың өзі тым ескі, сондықтан жиі бұзылады. Оралдағы кәрі жүйесінің жалпы ұзындығы 377 шақырым, оның 60% тозған. Осыған байланысты былтыр екі коллекторда күрделі жөндеу жұмыстары басталған. Енді тағы үшеуін жаңғырту бойынша жобалық сметалық құжаттары әзірленді. Требует реконструкция ТКНС. Қазір қаладағы 1-ші, 18-ші және 29-ші кәріз сорғы станцияларын жаңарту керек. Олардың құжаттары дайын. Мемлекеттік сараптамадан өткеннен кейін өнеркәсіп және құрылыс министрлігіне өтініш жолданды. Енді қаржының бөлінуін күтіп отырмыз. 3 кәріз сорғы станциясын күрделі жөндеу үшін 10 миллиард теңге керек. Бұдан бөлек жергілікті билік су құбырларын ауыстыру жұмыстарына 600 миллион теңге бөлуді жоспарлап отыр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Альбина Құмарғалиева, Ербол Меңдіғалиев, Елдар Аюпов, 24 кезет, Орал. Жамбыл облысында бір ай бұрын балық аулауға шығып жоғалған екі балықшының бірінің өлі денесі табылды. Төтенше қызмет мамандары көл бетінде қалқып шыққан мәйітті дрон көмегімен анықтады. Құтқарушылар оның қалың қамыс арасынан алып шыққан. Қазір екінші балықшыны іздестіру жұмыстары жалғасып жатыр. Еске салайын, қаңтар айында Жуалы ауданында Қарабастау ауылының тұрғындары Белгөл көліне балық аулауға шығып үсті-түссіз жоғалып кеткен еді. Арнайы техника мен сүңгуірлер тартылған іздестіру жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Осы бір адам тауып алған аймақтан, сонымен қатар басқа да учаскелерден іздестіру жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі таңда ауа температурасының күрт өзгеріп кетуіне байланысты кейбір кездерде іздестіру жұмыстары тоқтатылуда. Себебі жел бар, жауын шашыны бар, сол сияқты себептерге байланысты қазір жұмыстар тоқтатылып кейде үзіліп қалып жатыр. Ұлытау облысының Жыланды ауылында ірі қарадан құтырма ауру анықталды. Осыған орай 2000-нан астам малы бар ауылға 60 күндік шектеу қойылды. Елді мекеннен ет сүт өнімдерін шығаруға тыйым салынған. Мамандар аурудың одан әрі таралуына жол бермеу мақсатында қора жайларды дезинфекциялау мен егу жұмыстарын ұйымдастырып жатыр. Әзірге өлген малдың саны 8. Алдын ала болжам бойынша қауіпті кесел үй жануарларына жабайы аңдардан шығуы мүмкін. Селодағы 2180 бас ірі қара малды егуге ұлттық республикалық отрядтың көмегімен егу іс-шараларын мемлекет есебінен жүргіземіз. Ет өнімдерін ішкі өздерінде арнайы орындарда сойып пайдалануға болады, ал сүт өнімдерін тек қана қайнатылғаннан кейін пайдалануға рұқсат етеді. Ал сыртқа шығуға тыйым салынады. Өлген малдарға мемлекет есебінен компенсация беріледі. Екі өзенінің түйіскен тұсындағы екі аша ауылының тұрғындары ауыз судан тарығып отыр. Жетісу облысының Сарқан ауданына қарасты елді мекен халқының тең жартысынан астамы тіршілік нәрін тасып ішеді. Кейбірі құдықтан алады. Себебі 3000-ға жуық халқы бар ауылға ауыз су жүйесі толық тартылмаған. Күнделікті осы аламыз міне. Осы алып. Анар Өмірбаева тіршілік нәрін 3 шақырым жерден тасуға мәжбүр. Себебі біз жақта су жиі тоқтап қалады дейді ауыл тұрғыны. Такси жалдаймыз, оны бір адам көтере алмайды. Қасы балалар жалдаймыз күнделікті. Папрасы істейміз енді, Құдай үшін әкеп беріңдерші, әкеп береді. 40-50 үй осы жерден кеп су алып тұрады күнделікті. 2006 жылы Екаш ауылына Ақбұлақ бағдарламасымен 6400 метр су құбыры тартылды. 2021 жылы жаңа жоба жасалып, 8 шақырымнан асатын ауыз су жүйесі жүргізілген. Нәтижесінде елді мекен халқының 45% таза тіршілік нәрін тұтынатын болды. Қалғаны мүмкіндігіне қарай амалдап келеді. Тұрмадан алып ішіп отырмыз. Тасып. Су мойыншаға неге қиын су керек. Әркім өзімізде негіз мотор қойып су тартып алғанбыз негізінде. Кейбіреуінің үйінде жоқ. Елді мекендегі ең өзекті мәселені шешу мақсатында ауылдың іргесінен арнайы орын белгіленген. Ұңғыма қазылып жер астындағы су қоры зерттелді дейді ауылдық округ әкімі. 2022-23 жылдары сметалық жобалау құжаттары әзірленіп дайындалды. Осы жылдың ақпан айында экспертизадан сараптамадан шыққаннан кейін мәслихатқа кіргізіп, осы 24-25-те 99% ауыз сумен қамтылады деген жоспарда бар. Жетісу облысында 358 елді мекен бар. Соның 325-і орталық ауыз су жүйесіне қосылған. Осы салаға жауаптылар алдағы 2 жылда таза сумен қамту көрсеткішін 92%-ке жеткізуді жоспарлап отыр.
Шыңыз Қалиден, Олжас Байбосынов, 24 кезет, Жетісу облысынан. Жамбыл облысының медициналық мекемелері 40 жаңа көлікпен толықты. Техниканың дені аудандыға ауруханаларға жол тартады. Жалпы облыста 235 жедел жәрдем көлігі болса, жартысына жуығы ескі, тіпті кейбір елді мекендерде жетіспейді де. Жергілікті билік жыл соңына дейін тағы 30 жаңа көлікті табыстауды жоспарлап отыр. Бұл біздің медициналық қызметтің сапасының жоғарылатуына үлкен әсерін тигізеді. Және халқымыздың денсаулығын қорғауға жақсы әсерін тигізеді. Шұғыл жағдайларда өлім қаупын сақтап қалуға да оң мәнін тигізеді деген ниетіміз бар. Түркістанда ұлттық ұланның әскери кешен ашылды. Бұған дейін Түркістанға Шымкент қаласындағы 65-06 әскери бөлімінің 3-ші жедел мақсаттағы батальоны көшірілген болатын. Жаңа әскери қалашықта кинология, спорт және тегір ғимарат орналасқан. Ал кешен құрылысына 3 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалған. Жаңадан ашылған ұлттық ұлан ғимараты бірнеше нысаннан тұрады. Мамандар елімізде сарбаздарға арналған дәл мұндай әскери кешен жоқ екенін айтады. Қонақтар алдымен штаб жұмысымен танысты. Одан кейін казарма, автопаркте және саптық алаңда болып кинология қалашығын аралады. Тир залында мергендіктерін шыңдады. Әскери кешенің негізгі ғимаратында асхана, казарма, дене шынықтыру залы, қару-жарақ қоймасы, монша мен дәрігерлік пункт бар. Барлығы бір ғимаратта орналасқандықтан уақыт жағынан өте тиімді дейді мамандар. Әрі сарбаздардың ас мәзірде күнделікті талапқа сай жаңартылып, мұқият зерделеніп отырады. Тамақ өте дәмді. Осы Түркістанға келгелі тамақтың сапасы да бәрі жақсарды. Бәрі өте жақсы. Ас мәзірі бойынша медиктер келеді, тамақтың сапасын тексереді. Тамақтың салмағын, грамын, как положено, тексереді. Расқатқа қатысады бізге, қалай қосып жатқанымызды етпеттер. Біз содан кейін, сол после медиктен кейін өзі дәмін көреді, майлылығын несін дәмін көреді. Біз содан соң салаттарды өткіземіз. Күнделікті осылай қайталанады. Бұл ұлттық ұланға мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдауымен сенімді білдіреді. Салтанатты шараға арнайы келген Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрінің орынбасары, ұлттық ұланның бас қолбасшысы Еркін Ботақанов жергілікті билікпен ақылдасып, алдағы уақытта жаңа әскери нысандар мен полигон ашу мәселесін талқылағанын жеткізді. Бұл жұмыстар рет-ретімен жүзеге аса бермек. Өте ризашылығымызды білдіреміз. Қаншама қаражат бөліп, осындай жаңа ғимаратты ашып жатқанымызға. Ұлттық ұлан жауынгерлері, анттарыңызға адал болыңыздар, жауынгерлік қызметте үлкен деңгейге жете беріңіздер. Жалпы 65-06 әскери бөлімінің 3-ші жедел мақсаттағы батальоны Шымкент қаласынан Түркістан қаласына өткен жылдың қазан айында көшірілген еді. Қазіргі уақытта ұлттық ұлан сарбаздары киелі шаһарда жауынгерлік қызметін атқарып, қала тыныштығын күзетіп жүр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Шабуов, 24 кезет, Түркістаннан. Биыл Көлсай көлдер ұлттық табиғи паркіне 300 мыңнан астам турист келеді деген болжам бар. Жетісудың жауһары Қытай, араб елдері мен басқа да шет мемлекеттердің тұрғындарын қызықтырып отыр. Бұл жайында ұлттық парк басшылығы мен қазақстандық туристік бизнес өкілдерінің кездесуінде айтылды. Жиында экологиялық туризмнің көркеюіне кедергі келтіріп отырған мәселелер талқыланды. Қыста мұз қатып, Алатаудың ажарын ашып тұрған Көлсай көлдерін тамашалауға келетін адамдардың саны азаяды. Бірақ екі айдан кейін жаңа туристік маусым басталады. Былтыр Алматы облысындағы ұлттық парктерге 2 миллионға жуық саяхатшы келген, биыл одан да көп болады. Халық нөпірін бір жүйеге келтіру үшін ұлттық парк басшылығы біраз шаруа атқарыпты. Соның бірі төменгі Көлсайдың маңайынан ашылған жаяу жүргіншілер аймағы. Дегенмен шешімін табуы тиіс мәселелер әлі бар. Бірінші, лицензиясы жоқ компаниялар, олар салық төлемейді және ешқандай жауапкершілікті сезінбейді. Бүгін ұлттық парк басшылығы мен туристік компания жетекшілері осы жайтта ақылдасып, олардан міндетті түрде лицензия талап етілуі тиіс деген шешімге келдік. Жақсы қызмет көрсету үшін оларда кәсіби гидтер болуы тиіс. Қазақстан туристік қауымдастығының болжауынша, жаңа маусымда Көлсай көлдеріне келушілердің саны анағұрлым көп болады. Әсіресе алыс шет мемлекеттердің саяхатшыларының қатары артады. Оған визасыз режимнің кеңеюі және әуе рейстерінің ашылуы және елімізде шетелдік туристерді тіркеу ережесінің жеңілдеуі ықпал етеді.
Бүгінгі таңда араб елдері, оңтүстік-шығыс Азия мемлекеттерінің туристік компаниялары бізбен бірге жұмыс істеуге дайын. Визадан басқа, бұл мемлекеттермен тікелей әуе қатынасы орнады. Бұл да туристердің Қазақстанды көрсек деген қызығушылығын арттырып отыр. Қытайдан келетін туристердің де саны көбейді. Табыс тапқан жақсы, бірақ қоршаған ортаға зиян тигізбеуде маңызды. Сондықтан ұлттық парк басшылығы жаңа маусымда Көлсай көлдеріне берілетін бір күндік жолдамалардан бас тартпақшы. Туристік фирмаларға екі күндік турларды сатуға ұсыныс жасап отыр. Ұлттық паркте болу тәртібін тағы да қадағалап туристік фирмаларға түсіндіріп айтылды. Ұлттық табиғи паркте жеті туристік соқпақтарымыз бар. Сол жеті туристік соқпақтардың ең көп сұранысқа ие бұл Қайыңды және Көлсай көлі. Сол рекреациялық жүктемені азайту барысында және де басқа да соқпақтарымызды пайдалану барысында біз екі күндік туризмді ұйымдастырайық деп жатырмыз. Бұл маусымда туристерге арналған жалғыз аяқ жол 1,5 шақырымға ұзартылады. Ал жаңа глэмпингтер, гестхаустар мен көру алаңдары және салынып жатқан басқа да нысандар экологиялық туризм тұжырымдамасына сай жасалады. Биыл Көлсай көлдеріне 300 мыңнан астам турист келеді деген болжам бар. Ұлан Нарынбек, Григорий Беденко, Сержан Жұмабаев, 24 кезет, Алматы облысынан. Осы оққа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.